Сайрам ауданының әкімі Ұласбек Сәдібековтің бастамасымен қолға алынған ауыл ел тірегі 10 күндік іс-шарасы Қарамұрт ауылында сәтті жалғасты. Мемлекеттік қолдаудың арқасында ауылдың әлеуетін арттырып, тұрмысын түзеу бағытында бастамашыл жобалар жүзеге асқан. Бүгінде Қарамұрт ауылында 16 мыңнан астам халық бар. Бірлігі жарасқан ауыл тұрғындары бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, асар жолымен спорт алаңшасының құрылысын жүргізуде. Қажетті техникамен қатар ауыл халқы қызу жұмысқа кірісіп кеткен. Біз Қарамұрт қышлағының Гүлді көшесінде тұрыпмыз. Şu Güllü köçesindeki bana bu balalar oyungahını enki yıldan beri şu seçilmeyken işler bu işe rayon hakimimizin inisiyatifesi bilen 10 günlük işare deyip kürsetmesi bilen hem kışlak hakimimizin yardımı bilen bana şu oyungahımız mahalle kişilerinin inisiyatifesi bilen birgelikte şu bir yerini kökelem zarlaştırış hem ballarını oyun gahkılıp ballar getapşırış niyeti de yani şu işler haşer yolu bilen başlandı. Bunun için rayon hakimimizge, kışlak hakimimizge rahmetimizi aytemiz. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасында айтылғандай, туған жерді түлетуді әр азамат, кіндік қана тамған жердің тағдырына бейжай қарамауы тиіс. Бұл орайда бірлігі бекем, тірлігі тату қарамұрттықтар өнегелістің үлгісін көрсетті. Аудан әкімі бас болған бастамаға тұрғындар тарап ерекше үлестерін қосуда. Бұқараны бұқаралық спортқа тарту бағытында игі істе ауыл ақсақалдарының ақылы көп септігін тигізген. Мана көріп тұрғаныңыздай техникалар, жігіттер өз ішлерін бажарыпты. Бұның үшін халқымызға, ватанымызға рахметімізді айтамыз. Бош жатқан жай болғанлығы үшін şu hakimimizin 10 günlük işare boyunca alıp arayken işlerine özü baş bulup bana haşer yolu bilen şu işler başlanıp gitti. Bunu etrafını kökelem zarlaştırıp iskemikeler koyup şu mahalle ballarımızın oynaşı için şerait yaratmak için. Turaklık barjede tatulu kornay. Ağız bışlık barjede bereke bulat deyit ağılın aksakalları. Intımak jarasqan ağıl azamattarının ilgisi köpke ülgü bola bermek. Danat Balkıbekulu, Nurlan Ersinbekulu, Anton Semyonov, Nar News.